Ақштың Арканзас штатында екі пойыз соқтығысып, екі адам қаза тапты. Тағы екеуі жарақат алған. Құрбандар мен зардап шеккендер машинистер. Жергілікті полицияның мәлімдеуінше, оқыс оқиға Хокси қалашығына жақын жерде болған. Апаттан кейін өрт шықты. От пойыздардың жанарбай бактарын шарпыған. Сондықтан жақын маңдағы үйлердің тұрғындары көшірілді. Бірақ олар көп ұзамай үйлеріне қайтып оралған. Оқиғаның себебі қазір тексеріліп жатыр.